Улы драматург Бернард Шоу әрбір талантты жазушы ең әуелі өз замандастары жайлы жазуға тиіс деген екен. Оралхан Бөкейде қолынан қалам ұстағанан бастап, өз замандастарының мұңын қуанышын шынайы суреттеуге тырысқан қаламгер. Бұл жөнінде өзі әйтеуір не жазсамда өз заманымды, сол заманда еңбек еткен қарапайым еңбек адамдарын тілге тиек етуге тырысамын деген екен. Жазушы Катонқарағай ауданының ең әдемі жерінде орналасқан Шыңғыстай ауылын ерекше жақсы көрді. Ерекше бағалап, ерекше қастерледі. Сондықтан да ол өзінің көптеген шығармаларына туған елінің, туған жерінің көрікті табиғатын, қарапайым адамдарының өмірін, тыныс тіршілігін арқау етті. Оралхан жылдың 4 мезгілінде де Алтайға ауылына келетін. Шығармаларының көпшілігі осы Шыңғыстайдағы шағын ғана өзінің туған үйінде жазылған. Соңғы романы Атаукеренін де қалада жаза алмай қиналдым деп ауылға келіп, терезесі тауға қарап тұратын бөлмесінде қымызын ішіп отырып жазыпты. Тауға қараған сайын ойдан ой туады дейді екен өзі. Өзінің ұстазым Алтай, тақырыбым адам дейтіні де сондықтан болар. Атаукередегі Нүрке Кемпір де осы ауылдың адамы. Өлер алдындағы әрекеті де осы өмірде болған оқиға. Туыстары ол кісіні қайтыс болғанда мұсылманша не басқаша қойырларын білмеген екен. Ал Атаукередегі Мақажан ақында Қаратайдың елді аузына қаратқан атақты ақыны. Оралқаның рулас аталары саналады. Руы дәулет ішіндегі көкі. Түсінде Мақажан ақынға қызыр аян беріп, көген аласың ба, өлең аласың ба дегенде, өлең алам деп өлеңдетіп тұрған екен деседі. Мақажан ақынның қызы Әлімзауыр да өз кезегінде от ауызды, орақ тілді ақын болған. Жазушы алғашында Атаукерені қауіпті будан деп атамақ болыпты. Қолжазбаны оқып шыққан қаламгер інісі Тұрсын Жұртбай Атаукере деп атауды ұсыныпты. Сондықтан шығарманың екі аты бар. Жазушының әкесі Бөкей ақсақал керемет атбегі болған деседі. Аты республикаға танымал атақты атбегі Бошай Кітаппай алғашқы бәйге аттарын осы Бөкей ақсақалға баптатқан екен. 1969-70 жылдары Бөкей баптаған сол аттар шетінен бәйгенің атын бермепті. Бөкей ақсақал бәйгеден озып, аяқтан қалған аттарды етке өткізуге қимай, сапқоз басшыларынан сұрап алып қалады екен. Сондай аттың бірі Шораяқ деген құла ат үйлерінде болыпты. Балаларына ақырын аяңдатып мініңдер, шаптаңдар дейді екен. Яғни жазушының үйінің белдеуінен ат сабасынан қымыз үзілмеген. Оралқаның қайдасын қасқа құлыным, Тортай мінген ақбоз ат құлыным менің шығармаларының жазуы, тіпті венгір жазушысы Чооридің жылқы туралы элегиясын аударуы да оның жылқыға деген ерекше жақындығынан болса керек деп ойлаймын. Біздің Катонқарағайда түйе малы көп емес, бірақ Оралқанның үйінде түйе болыпты. Жазғы тұрым сол түйе боталағанда кішкентай балалар 2-3 күн сол ботаның қасында болады екен. Аналары оған үкі тағып, үйдің ішінде шымылдық құрып, соның артында ұстаған екен. Бота ерекше сүйкімді жануар ғой. Балалар күні бойы қызықтап, соның жанынан шықпайды екен. Бір күні бұқтырма өзені тасып жатқанда әлгі бота суға ағып кетіпті. Енесі оның суға аққанын білмей, күндіз күні бойы есік алдына келіп, боздайда тұрады екен. Тіпті ботасын іште деп ойлайма, кейде тіпті басын есіктен кіргізіп алып, көзінен жас парлап, боздағанда көрген адамның сай сүйегі сырқырайды екен. Ақыры оны әкесі Жұлдыз ауылындағы бір түйешіге апарып беріпті. Оралқанның жетім бота, бура, айпаратты шығармаларды жазуға осы оқиғаның әсері де болса керек. Катонқарағайдың тумасы профессор Бердібек Биярықтың жазуы бойынша Катонқарағайда биік тауда Алты қыз атты жайлау бар. Алты қыз жайлауы туралы
еңбек Шыңғыстай аумағында ғана тараған аңыз бар екен. Аңыз бұлай болып келеді. Баяғда осы тауды мекендеген бір байдың алты қызы болыпты. Олар бір қыста тойға бара жатқанда қатты боран соғып, адасып кетіпті. Жолда отыратын жалғыз басты қоңқай есімді шал қыздарды әдейі теріс жолға салып жіберген екен. Әбден тоңып әсіреген қыздар өлетін болған кезде алты құсқа айналып кетеді дейді аңыз. Бір кебісін жоғалтып алған кенже қыз көкекке айналатта, бір аяғы қызыл қалпында қалады дейді. Кейін еркелеген кенже қыз жұмыртқасын өзі баспай апайларына бастырып алады екен. Қыстыгүні боран соққанда алты қыздың сыңсып салған әнін естуге болады дейді аңыз. Аңыз соңында қоңқай тауға айналып кетеді. Жайлаудан түсер жолда үлкен қоңқай, бала қоңқай деген екі шоқы бар. Олар аңызға осылайша енгізілген. Жазушы Оралхан Бөкей осы аңызды негізге ала отырып, алты қыздың орнына бір қыздың бейнесін сомдап, терең ойлы «Қарғызы» повесін жазып шыққан. «Қарғызы» повесінің алғашқы нұсқасы 1978 жылы шағын көлеммен ғана жарияланған екен. Қаламгер шығармаға біраз уақыт өткен соң қайта оралып, жаңа кейіпкерлер қосып, оқиға желісін дамытып, айтар ойын айқындай түскен. Повес орыс тіліне аудару барысында қайта өңделіп, 1984 жылы «Біздің жақта қыс ұзақ» жинағына енді. «Біздің жақта қыс ұзақ» атты бұл жинағы 1986 жылы Қазақ СССР мемлекеттік сыйлығын алды. Жазушының бала күндегі достары да барлық шығармаларында дерлік бар десе де болады. Осы қарғызында да тракторист болып жүрген сол кездегі достарының бейнесі сомдалады. Повестегі Нұржан болмысынан автордың өзін айнытпай тануға болады. Бұл повест жайлы Оралхан Бөкей Болгарияның бір газетіне берген интервьюінде бұл өзі болған оқиға. Повестегі Нұржан өзім қарғызын түсімде көрдім. Сыңсып салған әнін естігендей болғанмын. Бір ойдан оқушы бұл оқиғаға сенбеуі де мүмкін. Ал мен сенемін. Әлемді әлдейлей алақанына салып, тоңдырмай жылытып жүрген сақтаушы әлдекімнің бары рас. Бірақ ол жерде ме, көкте ме әзірге ешкім білмейді. Білмегеніне қуанамын да. Әйтпесе мазалап ренжітіп алар едік. Ал ол ренжісе жер бетінде адамгершілік, жақсылық азайып қалатындай сезіледі. Жазушының жоғарыда келтірген пікірінен Нұржанның Оралханның өз екенін дәлелдеуге болады. Сондай-ақ жазушының жылымық әңгімесінде де осы түсінде көрген сұлу қыз жайлы жазылады. Оралхан бұл әңгімесінде де Қаракөлдің жағасында түнеп жатқан күні түсінде Қаракөлден шыққан қара шашты аппақ сұлу қыздың оған үнсіз тесіле қарап, артынан жымиып күліп қайтып көлге батып кеткені туралы жазады. «Қасқырылған түн» атты әңгімесінде де «Менің көз алдыма неге екенін білмеймін, ат құлағы көрінбейтін боранда үстінде шық көйлегі бар, шашы жалбырап, тізеден қар кешіп, адасып жүрген қыз елестеді» деп жазады. Осыған қарағанда автордың «Қар қызын» жазуға өзін-өзі көптен дайындаған болу керек деп ойлаймын.